Әбекеш, сен қанша жастасың? Әбекеш, қанша жастасың сен? Мынсысы. Мынасы туғандасы. Кішкентай болған. Мынаны сағат толып қалдым. 3-ке толып қалдың ба? Иә. Енді көрпе дегенді буынға бөліп айтшы. Ертең. Анасы ертең. Дәу болғандасы. Ой, молодец. Папасы папа ұзысына болып кеткен. Молодец. Ұзға болып кеткен. Ал мен Соншадасың ба? Иә. Енді сен ана сөздерді ше, мен сөздерді айтам, соларды бөліп бөліп айтып берші, жарай ма? Әй, ба- Жаңбыр дегенді бөлші. Жаңбыр. Жаңбыр. Ой, молодец. Дала дегенді бөлші. Дала дегенді бөлші. Жастық, жастық па? Иә. Жастықты айтшы онда. Да. Тық. Тастықтар. Көрпе дегенді айтшы онда. Көрпе. Көрпелер. Бізде көрпе бар ғой. Одан кейін бесік дегенді айтшы. Ей. Доп, ал доп деген бөліне ма? Иә. Доптар дегенді бөлші. Доптар. Доптар. Сосын нені айтамыз? Самолет дегенді айтшы бағанағы. Самолет айттым ғой. Машина дегенше. Машина айтып болдым. Дөңгелек дегенді айтшы. Дөңгелек. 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 Ой, молодец. Сосын мына жақта не бар? Күшік дегенді айтшы. Күшіктер. Күшіктер. Ой, молодец. Тағы да не бар ана жерде? Қоян. Қоян деген бөліне ма, бөлінбей ма? Бөлек. Қояндар деп айтшы. Қояндар. Ой, молодец. Мына дастарханды айтып көрейін ба? Айтып көрші. Қояндар. Қояндар. Абдуғани дегенді айтшы. Қайтып бөлінеді Абдуғани деген? Абдуғани деген бөлек. Айтшы. А. Ту.